Оқушылар мен педагогтар өзге білім ұясына көшіріледі. Петропавлдың Кирпичный ықшамауданында орналасқан нөмірі 19-шы бастауыш мектебі апаттық деп танылды. Мұнда 44 бала оқиды және 6 мұғалім мен 4 қызметкер еңбек етеді. Бұл мектеп 1959 жылы салынған. Осы апаттық жағдайы осы қарашан айында, 2-ші қарашада біз 2022 жылда уже алдық балаларды енді. Несін психологияның нелерін сақтайық деп енді, жағдайларын сақтайық деп, соны енді балалар осы 31-ші мамыр күні бітірді. Родителям было предложено вариант обучения. Ата-аналарға балаларды нөмірі 4-ші және нөмірі 23-ші орта мектептерге көшіру бойынша ұсыныс білдірдік. Оқушылар күнде ақысыз негізде тасымалданатын болады. Көлігіміз бар. Қажеттілік туындаса тағы көлік бөлеміз. Балалар тегін түскі аспен де қамтылады. Аталған білім ұяларында бар жағдай жасалған. Нөмірі 4-ші және 23-ші орта мектептерінде орын бар. Бейінді басқарма өкілдері апаттық деп танылған білім ұясындағы оқушыларды сыныппен көшіруді жоспарлап отыр. Жаңа ортада ұл-қыздар мен психолог мамандар жұмыс істейтін болады. Дегенмен, ата-аналар балаларын өзге мектептерге де бере алады. Бұған шектеу қойылмайды. Педагогический состав полностью. Нөмірі 19-шы бастауыш мектебінің ұстаздарына бос орындар ұсынылды. Вакансия нөмірі 4 және нөмірі 23-ші орта мектептерде де бар. Осыны педагогтарға хабарладық. Мұғалімдерден жауап күтіп отырмыз. Ешкім жұмыссыз қалмайды. Мәселе біздің бақылауымызда. Апаттық деп танылған нөмірі 19-шы бастауыш мектебінің алдағы тағдыры белгісіз. Өзекті мәселе жақын арада қаралып, тиісті шешім қабылданбақ. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.